Майнкрафтта біз, Мирбек, Бека үшеуміз мутант зомбилар болып деревняға шабуыл жасап және мародерлармен қырылған болатынбыз. Бұл видео өте дерзкий болды, сондықтан до конца қараңдар. Йоу, барлықтарына сәлем, достар, сіздер мамалғанына көрші, қалайсыңдар, достар, амансыңдар ма, жақсысыздар ма? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен дейтін зомби мутант моды көрсететін боламын. Және менің қасымда Мико, Мико, Мир, Мәкең, сосын Бәкең, Бәке, Бека. Ауыз қойыңдар. Е, короче, жиі осындай видео болмақ, ауылға шабуыл жасайтын боламыз бүгін, короче, мына модтың ссылкасын телеграмға салып қоятын боламын, если че, істей алыңдар, тартып алыңдар сол. Йоу, короче, достар, біз ауылға келдік, енді ауылдың быт-шытын шығаратын боламыз. Қараңдар, қирататын ана shift бассам, қараңдар, короче, голем қайда? Голем бергендеші, мен разнарашамын голем. Ей, аналар қырылып жатыр ғой. Короче, мына shift бассам болды, зомбилар шығады. Короче, осындай shift бассам, жиі мына зомбилар шығады, көріп тұрсыңдар ма? Мына қараңдар, менің зомбиларым, менің отрядым. Ишак зомби, мен құлап өлтіріп тастаған соң көрдіңдер ғой, жиі мен қандай мықты екенімді. Мына қараңдар. Давай, зомбилар, шабуыл жасаңдар ауылға. Пуф дедім, болды ғой, өледі ғой, иә. Е, короче, не, мен өлтіріп тастаған, е, жиі. Иә, ма, короче, өте мықты болып жатыр. Так, големдер, ой, голем деген смело екен ғой, кезінде қорқатын едік. А деп айғайлап жатырмын ғой. Так, житель, питер, бәрін көтендерін қайырамыз. О, мына жақта нелер нелер бар екен ғой. Жеге, мына жақта мадерлардың үйі бар екен ғой там. Несі? Басамыз ба? Кеттік. Ля. Бол, бол, бол. Жүгіріп барады. Ебай! Кеттік, шабуыл жасаймыз да. Көрдің ба? Иә, көрдім. Кеттік. Ләзза. Кеттік, кеттік, соңында шабуыл жасайық та. Бум. О, Бу. Е, Ойнама өлді. Не? Бері кішкене жағыңда ерайын. Өліңдер, Е, осы короче. жерде голем бар, если че, босатайық па? Оның өзі бізге қарсы ғой. Соны айтамын. А, о, басқа. Короче, жеге бәрін қырып тастаңдар, короче, мынау нелерін, үйлерін. Так, быт-шытын шығарамыз мына үйлерін. Төбесіне шыға алмай жатырмыз. Так, Бонг, все, шаруаларың бітті. Ей, на маған. Ема, мына жақта біреу Бас. жүрмін. Бас. Өліңдер ана. Ах, ах, маған жауып жатыр. Көтенін біреу тығып жіберді бір сада. Так, ей, братишка, ана. Мен қарсыласқым келіп тұр ма? Опа, мен нен садаға болдым. Нен садақ тұр ма? Арбалет. Мен шалдым маған. Ойбай, не болып кетті мына камераны бүйтіп. Камера. Жақындай береді. Камераңды қайтайын. Қайтайын камераңды. Деп. Камераңды қайтейін, тап таза болған ішің таза болмаса. Ей, камераңды қайтейін, қайтейін камераңды, шешеңнің, ішің таза болмаса, айуан. Көре қандай. Ана жизньдар, үстінде мутант зомби деген жазулар. Содан басқадан көрмей тұрмын ғой. Иә, мына ботта ошибкалар бар екен. Жеге, если че, бұл модты жазып алыңдар. Мынау бәрін қиратып тастайықшы. Ешектер. Все, мына жақта бір не қалып қойыпты. Не деп айтатын еді осыны? А, мародер деймін. А, разрушитель басқа ғой. Разрушитель ана үлкен бір андай не ғой. Сиыр ма, бір нәрсе ғой ол да. Бұқа сияқты ғой. Короче, бәрін көтен қайтып тастадық жеге. Енді осындай мод Точно ма? Жеңдік па әйтеуір? Жеңген сияқтымын. Короче, жеге shift бассаңдар, кәдімгі зомби шығады. Егер андай өзінің қабілеттері бар осындай, қараңдар. Көрдіңдер ма? Енді ошибкалар бар, бұл модта тартып алсаңыздар болады. Ссылкасы, әрине, телеграмға салып қоятын боламын, описаниеда болады ссылкасы. Міндетті түрде жазып алыңдар. Енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Онысы лайк басып, арнаға жазылыңдар. Сіздермен болған Накош және Бека.